Тұсқызыры, жасалында жалпы кітап оңайлықпен дүниеге келмейтін дүние, оны білесіздер, ұйқысыз түндер, ізденістер, небір қажырлы еңбектер, шаршау, іздену барлығы да бүгінгі кітаптың ішінде. Бүгін сол да еңбектің нәтижесі бүгінгі кітап. Сондықтан да осы бір кітаптың тұсқызыры мерекесіне арнай келіп отырған бүгінгі сахна төріне Алматыдан Әуесхан ағамызды құрметтеп шақырсақ, Алматы қаласынан келіп отырған арнайы, сонымен қатар Сайып Жамал апамызды, және Дәмегүл апамызды, сонымен қатар Алтынбай ағамызды, және Төбенарқа ауылының мектеп басшысы Нарынбет ағамызды, сонымен қатар үш дүркін әлем чемпионы Төлеп Бекжанды. Жел жарды. Келіңіздер. Құрметті ауылдастар, туысқандар, бүгін бір керемет шара болып отыр. Менің туған ағам Әбішханның 75 жылдығын осы жерде тойлап отырмыз. Оған енді бірталай әбекеңде 75 жасқа келіп отыр. Мен де осы екеуміз, мен туған ағам ғой әбекең, 2 жас кішілігім бар. Екеуміз бір жерде туғанбыз, мына неде Айдар төбенің қасына 40 кепеде жақын айтып өтті ғой, сол жерге барып біраз туған жерімізді көріп сол жерде аунап дегендей бір тірліктер жасағанбыз. Осы соның өзіне біраз 7-8 жыл өтіп қалыпты. Бүгін енді ағайындардың басын жиып осындай үлкен іс-шара жасап отырған бір Азия қарындасыма көп рахметімді айтқым келеді. Осы Азияның арқасында болып жатқан тірлік, осы ұйымдастырылып жатқан. Азия, саған көп рахмет. Бала шағаңның рахатын көр. Бала шағаңның қасында денің сау бол. Денің сау бол, ұзақ өмір сүруіңе, бақытты өмір сүруіңе тілектеспін. Алла бекенің туған күніне арнап бірталай тілектер айтып жатыр, солардың барлығын Алла тағаланың құлағына шалынсын. Әбеке, жасыңыз ұзақ болсын. Осы айтып жатқан тілектеріңізге мен де рахметімді айтамын. Барлықтарыңызға сондай, өздеріңізге сондай тілек. Дендеріңіз сау болсын, ел жұртымыз аман болсын, аспанымыз ашық, бейбітшілік заман болсын, бәлежелден аулақ болсын Алла тағала. Сол осы отырған жиналған адамдар, сіздерге түгел рахметімді айтамын. Алла разы болсын сіздерге. Екпінді халқының барлығымыз қуанышта отырмыз. Бүгін туған жерге тағзым деп өте ағамыз әбекең келіп отыр. Жарқ етіп шыққан кешегі 65 жылдың 60 жылдың ортасы осы кісілердің аудан көлемінде Фазылла Сахиев, Бақтыбай Нәбет, Әбілхан Әбәсанов, сосын Садықов, Түмет Оңалбек Садықов, оған Рахматұлай, Жүрекұлай деген жігітіміз болып, бізден кіші болса да еріп, осылай болып жырды бастап, жарыққа шығып, баспасөзге шығып, өздерінің алғашқы нелері жазып жүрген кездері шынында да соған еліктеп, мен сол кезде баяжеден бері қарай құдыркүләмен еріп келемін. Ол менің менекші, бірақ отыра қалып тоқтайды да бір құмды көрсе ара қалып бірдеңе жазады, дарияға жақындағанда өзен жағалап жазады, уақыт алатын солар. Сол кезде жастар, осы кісілер мінекей соның жемісі аяғы жетіп жатып көріп отырмыз. Бізге керегі өзіміздің осы ауыл, біздің оқитын сол қолымызға түскені. Екпінісі проблемасы кеше жарқылды кейінгі осыларды оқимыз ғой. Бірақ әлде де болса, бір жаңа әуітәліп айтып кетші жағасын. Ар жағын тереңдетіп іштеге бере бермейміз. Әкелеріміздің бері қарай сияқты көбісі арғы әкеміз, оның арғылары жаңағы жоқ. Осыны әлде де іздестіріп жазуға әбекең күш қуатыңыз жетеді деп ойлаймын. Сізге өз атынан көпшілік тарапынан осы лайықты да көрсет аманатты деген ойым болды. Ал енді
Ne aytamız? 74 jaş, nağız jaş. Biraz eŋgek kaldırdıñız ardına. Endi keşegimiz, men oylaym, osı keyin kezde şıgıp jürgen balalardı, aytıp jaştardı onşa jazıp jürendi, osınday kaldırıp jürendi ardında iz. Ol katpen kalar, osı kitappen kalar degenim goy. Soğan atsap jürgen jaştar kazir körünbey. Kazir kezde baspasöz jet burun. Kazir akbaratka ketip kaldık, internetke oturat. Beşiktegi balaga bersek başkadat bire şıklar. Осының өзі сәл бізге ауырлық тигізіп жүргені оны басып көрген емеспіз ғой бұрын. Ал енді табыс тілейміз ары қарайда. Алла ұзақ өмір берсін сізге. Біз сіздің жамбылдық жас әкелеріңізді осы бізге өлмесетті келер ұрпақ көрсін деп мен тілеймін. Құрметті ауылдың ағайындары, ауырларым, біз Әбілхан екеуміз жас кезімізден бірінші класқа барғаннан Алмасбаев Бәкір ағамыздың әліппесінен оқып бірге өсіп өндік, дипдом деген жер бар тұғын, темір жолдың ар жағында сол мектептен бастадық. Біз енді мектепті жақсы бітіруге құштар болдық біз, ынталы болдық, сондай есептедік. Әбілханда мынау кейін сұттықтықта да бірге оқып жүрген кезде өзі олар бала дегендей жас кезінен екен ғой. Біздің Әбілханымыз, мен сол мектепте комсомол комитетін басқарамын, Әбілхан Қабырға газет деген болады бізде. Бақыт Сарбалаев, осы Әбілхан, Қонарбай Үсен, солардың редакторлары болып жаңағы үлкен мақала жазып, сонда құнды-құнды ойларын, құнды-құнды пікірлерін жазып тұратын. Міне, мектепте қалып тұрсын екен. Мына мектепте өткізіп атқан кешті мына жастарымызға көрсету керек еді жаңағы. Осыны шығарып алып тұр. Өйткені мектепте қалыптасады барлығы. Мен де мысалы Әбілханда екеуміз де бір тұйық болып өстік. Ешкіммен көп сөйлесе бермейміз. Мына мектепте қалай қоғамдық жұмысты атқардық, сол менің өмірімнің жолын ашты. Мына Әбілханның да сол қоғамдық жұмыста газет шығарып, сол белсенділік танытып жүргеннің арқасы үлкен мынау үлкен жазушылар осындай дәрежеге алып келді. Әрине, Әбілхан, мен отбасы көп ақылдасып тұрамыз, жауырға көп келіп тұрады, көптеген тарихтарды зерттегісі келеді, көптеген мүмкіндіктерді білгісі келеді. Соны енді мынау идеясы өте жақсы құнды болды, біздің екпіндіге жақсы тарихи энциклопедиялық шежірелік мәселе болып қалды. Мен де өзі көбісіне екпінді ертерек шығып келдік, көп жағдайды біле бермейді екен. Әбітөп қайда көп жағдайды біледі, осы жақта төреға болғаны кейін. Мұна енді кітаптан мен көп нәрселерді өзімді зерттеп отырдым. Енді біздің екпінінің бір қасиеті, үлкен кісілер бізде қария кісілер өксі көп болатын. Сосын бауырмашылығы. Айналайын Жұмабек жан, айналайын Әбілхан жан деп отыратын. Қазір біз өзіміз көремізді ауылға келсек, ешкімді танымай жағдай кеп қалдық қазір. Ешкімге жағдай айналып толғанбаймыз. Шамалы қаталда өсіп отырмыз, өйткені сыртта көп жүріп алғанның арқасы ғой деймін. Ана кісілер келген сайын біз айналып толғанып тұратын. Жаңағы талып айтпақшы, ауылға келсек жаңағы наурызда үйде осы апайлар. Қазір апаларымыз осы бетімізді сүйіп алып ондасып отыр ғой мінекей, сәйіп апамыз бәрі бар. Ол осындай жылылық, бауырмалдық көрсететін. Соның арқасында өсіп өнесіздер ауызбіршілік ынтымақтарының жарасында болады. Мына елдің ауызбіршілік ынтымағын бір бірін тани білуге үлес қосқан Әбілхан, саған рахмет. Тағы да осындай құнды құнды материалдар шыға берсін, соған куәгер бола берейік. Алла сізге біздің денсаулығымыз соған жете берсін. Енді ақынға қара сөзден өлең оқып айтып өлімі құрайын ағай. Қаратау мен Сырдария арасын мекендеген елім күйген баласың, келіп қалсың кемел жасқа жетпіспес үлкендердің толықтырып қарасын. Ой-хой дүнияй естен кетпес балалық, зымырайдау уақыт шіркін жаңарып, малшауылда дәрияны жағалап, шыбығатты талай ұрып сабадық. Жалаң аяқ топырағын шаңдатып, туған жерден табатын біз мол бақыт, мәз болушы айдар түбек тартоғай кеудемізге шаттық.
şamın ornatıp, sodan geyin eski jettom mektebin älesinde esik aşıp jetken gün Altay, Bakır, ulagatty ustazdar sabak berip esten ketpes ötken gün. Bilimlerin bastap alıp ağıldan terimiz jok arman quup jaŋılgan men ağılda ustaz bolsam 40 jıl ulu boldın sen ağıldın sağıngan. Ağalardın sapında bu közü aşıp, kelip getip, jürüşedin jarasıp, jürdük bizler atında tapmaktanıp, küllü elge şehirinde taratıp. Oralbay, Ayap, Süleymen ataların, kögörtken berip elge bataların, janaza namazında bırak bildik Süleymen mereke dep atalganın. Olup jürüp, ırpaktarı merekeyip, bareken bolatta da berekelip, siz yazgan ensiklopediya paş etip bir alemge ekpindini şireterlik. Kaldırmay moyunumda karızında, tuğan elge ötödüm parızında, internette kanjama baylıq jatır, sizdin kolmen jasalgan kayırımdı. Aksalık etken sonuşa engbeğiniz, tık kav jatır abroylu, elde eziniz, bir Allah ğumur berip köpsünbesin bererden asıp kettau bergeniniz. El jayın el qatarla jazaldınız, Alatay üşkür bolsun kalamınız, bir Allah özü jebep orındalsın janadan oylap jürgen talabınız. Janılbay jürüdan sap jazar sözden, jürüşem sizge yeliktep bala kezden, ayalı jer ananın ıqlasın bala mes köre bildin dana közben. Çoğutak bozun. Hoppa. Kanı. Manda gülümden giyin. Çoğutak'a tiyizdi. Kısır bir-birin. Kanda kerimet. Kanda kerimet ölüm joldar ağayın. Kanda tarih. Barlığı da. Bugün kitabı tüsüyüm de ölümdür. Rahmet ağa. Sayın oğa. Kengiz. Hoppa. Öcana darım, ana ağayın tuzka darım, bavurlarım, sömürlerim aynalayın, berim, yendilerim sağ olsun. Ana, kide, yolda aşıp, ülkü görsedip, kevatkan, kaynım bulan, aynalayın, ömür casım uzak olsun, tuğan günün kutlu olsun, yüzüge gel. O jandarım, aman bolındar bärin. Osu kelip bärimize jüzege asırıp yerge mälim kılıp atkanına. Öte kuvaştımın, avuldum. Aynı alayım. Yekümüz kaynımız yekümüz dettim de birge okuamız. Dettim boğan. O canım, bu ballar ne? Azgıdı ana tarih aytayın. Erime abam, er jizim, er ağam. Yegevinden bu baldar köpek surağan yok koy köpek. Öz bilimlerimden eşkanday buzuk tırlık boğan yok. Kanday jaksı tergiye. Abam benim, Erime abam tuğup altınday baldardı, altındardı. Yelge belgeli kılıp tasıp gitti. Ha? Sonun kadirin bilip aynalayın, ömür jasım uzak olsun. Bala şağam eratım gör, kusağım men kusağar, bir jastıkta kartay, nemere şöbere tüy, er ısım ahırım berim, ervaq babaların beri öldü degen menen, ervaqtan koldap jür, korgap jür berimde. O canım, men sonday tolkıp durumda, Yekbindinin atağını çıkarıp, camiye, Azya, Jevgazi Umbay'da 2003 yılı beni kugaldandırıdan avdan kapardı. Cermen köge vardım, kazıstım, isim aldım. Kugaldandırıp, ağayınlardı tegin cegizi olsun yelge. Ben bilmeyen kaynım olsun, sönüm olsun, üyürettim. O jandarım, alıp gitti onlar da. Osu yeldim, alğısı men kadir osu 85 jasqa keptirim. Aynen, aynen. Ya, ömür jasımsa,
keldim. Münce hizmeti var. Kelin jaksı olsa bir adamat türgü çıkat. Her dayın. Ha. Hocan buna erişin afamız olat. Küyümün afası olat. Maması. Osu kız koldat neyini. Osu yerde. Hiç kim koldağın yok. Beni avdan kapat, Kızılorda kapat, Cermin gözüne kaçtım. Sen bana bile vermiyorsun oy. Kitap çıkaran gülesin. Çıkara ver. Kitapta çıkara ver. Kişketeyine yekmedi kurguya versin. Bilimde valda çıkara versin. Kanca ağalarım. O sen ne de olsun yekmedi tuğuzgın. Ne yakin okumayın Murat Doğan. Nurtay de gelirse. Yekbindinin aksakalı olan. Al sudan. Vay nalayın mağına. O su kız atağım çıkardı. Başka kim çıkarken yok. Canlarım. Baldar terbiyeli oldu. Elime babam tuğan baldarı. Altın el kaçsı. Altın bala. Kandayı oyunu böyle. Bunlar kim sorarken yok. Akşam takbir degen yok. Öz bilimlerimin adam oldu. Benim özüm kurgunumda bilgenimde aitmedim. Artık getirip keşirinler. Ben ama boyunda. Balanı jaksılap tergelemden. Tak minamiyen kaynımdayı. Bol çıksın. Yek bitini korgay versin. Biz öp gidermiz. Kalan balar öne gelip olsun. Aynı ay. Kendiler öne gelip olsun. Şahsı ay. Hocam o bana. Anamdur. Anday көкөмүзге шапан шаттыгы бар апамыздын атынан мынакей урметпен ыгына шабабыз. Кеңиз деп атыр сизге жапай? Жок анан. Апаңыздын кими көрүңүз? Алла көп жашыңыз. Мынеге елге келген соң қандай құрметке болса да ағайын лайық мынеге. Өз баласын, бел баласын аялы алақанына салып жатқан Екпін дауына алғысымыз шексіз. Рахмет ағайындар, алғыс қашанда сіздерге. Міне, марқай еңсесі биік деп мынеге бүгін төбес көкке бірге жетпей тұрғандығы анық. Мына қапа. Рахмет. Мына қандай керемет. Рахмет апамызға. Мына апалар да апа деген осындай ғана деген. Кем қой ана деген. Аямайды еш нәрсесін. Есерке апа сөйлетке соңшы. Көгім шапалдап, спасшы жеді кене. Алдымызда өскен ағаларымыз еді, мен апаммен бірге оқыған. Құлақ естігенді көз көреді дейді, енді мына жақсылықтарымды көріп отырмыз. Жақсылықтан шарапат дей ма? Шынымен де сол көкелеріміз, апаларымыз ешқандай дамымаған заманда осындай өмірге жарық дүниеге осындай қошқардай қошқардай ұла келіп елге бәрі белгілі азамат болған үшін біз шынымен соларды үлгі алуымыз керек. Иә. Енді жарық дүниені көрсетудің өзі бір үлкен мәртебе ғой ана үшін. Мен сізден жаңа поэзияға жақын едім. Шіркін достар, бәлесте ғой көп күнде, нәрестедей таласушы ед, бәрің алыс кеттіңдер. Еске түссе қамығы ба қаламын, ақ көңілді, пәк көңілді, ағжандары қаланың. Қаттар-қаттар жүректерді жалғайсың, бірақ-бірақ жарқын жанды достарымның өзіне жеткізе алмайсың. Ең бірінші шығарған Әбілханның өлемі. Жалғыз Әбілхан емес, біздің ауылымыздан туған екі жиенінің шыққан аттары аталмай жатыр. Аманбай, Өтебай,
Aktamal Düşebayev deyken bizim ağabeyimiz tuğan jiyeni. Berdeş deyken kökemizden, Sertenkül deyken ağamızdan o gonçaktı bala boğan son içinde Amanbay Ötebayevki yeñbegi zor. Ağıl tural talay änderi bar. Onu karındarınız aşıp otkan şar, aytpay koyayım men. Ağın emes, ağın jandımın, prost. Köşemet tapınızı japamızda. Ağın emes, ağınğa oxşağış keletin jan. Altınbay ağa. Alemdirme hürmetli ağayındar. Allah Teala bizi efendiye boş olmasa belgili bir ülken kuluslar bulmaydı. Sonuçtan benim aytayın degen bugün bosu şama ağalarımızda tebrentip söylettirip, papalarımızda tebrentirip ötkeninden biraz oy saldırıp keler ırpakka ülken bir tabiylik mən körsetip bosu şama kirlikte jasalma başlı olup atkan, bosa mırındık olup atkan ben köptün aldımda şiratında azepimi rahmet etkin geledim. Осы шама ұйымдастырып, осы шама тірлікке мұрындық болғаны, шынын айтқанда келер ұрпаққа үлкен тәрбие деп есептеймін. Ал енді әлеке мынау үлкен биіктерден көріне беріңіз, әлі де кішкентай ғана екпінді болғанмен қасиетті топырағы осындай бір үлкен құрылыстарда көрініп жатады. Сондықтан қаламыңыз ұштала берсін, ағаларымыз, апаларымыз аман болсын, елдің тарихы ертең бұдан мың жылдан кейін де үйістіп самғап сарнап жата берсін дегім келеді. Рахмет сіздерге. Тағы да мынау тілештер келіп жатыр. Мынау бүгінгі чемпион ұлдарыңыз мақтаныштарыңыз жайында. Енді елдің атын ер шығармай ма? Бүгін міне Екпінді ауылының атын шығарып жатқан азаматты таныстырып жіберсем дейді. Ал енді мен мынау мерекенің қызынан туған балдарымыз осында. Мерекенің үлкен қызы Дәрігүл деген апа бар. Ол кісі өмірден өтті, өкінішке қарай. Одан кейін Ақшагүл деген қызы кетті, үлкен жастармен кетіп жатыр. Одан кейін сол Дәрігүл, мен енді Қалдыгүл деймін, мен танитындар басқа, Қалдыгүл содан туған баламын. Сіздердің жиендеріңіз, Найман ауылының жиендерімін. Одан кейін Дәрігүл апамыздың деді менен бұрын мына жерде қызықты. Әлемді үш рет күрестен жеу деген мүмкін емес, біз қазақта әлі шыққан емес. Сондай арамызда жігіт бар. Мына облыстың әкімі де сөз береді, районның әкімі сөз береді, подаркілерін береді, өйтіп шығарып қойып бастайын. Енді мына жерде кішкене атанбаса да ұят болып тұр. Дәрігүл апаның туған немересі есімі Төлеп Бекжан. Орталасып сөйлесін. Ассалаумағалейкум. Көрген ұғаншым баршаңызда. Мен осы жен шаруам. Осы етімнің әбілқан өкеміздің жен шаруам. Көргеніме қуаныштымын. Мынау осындай ауылға қаншама еңбек саласыз, еңбегіңіздің жемісін көре беріңіз. Өзіңізге ұқсаған ұрпақтар осы ауылдан шыға берсін, құдай қаласа. Мына келіп жатқан 75 жасыңыз берекелі жас болсын, өмір жасы ұзақ болсын, тек жақсылық бола берсін. Құтты болсын. Айналайын Төлепжан, әрқашанда жеңіс тұғырынан көріне беруіңізді тілектеспіз. Қазақ елінің абыройына сақтата бер. Аға, суретке түсіңізші, Төлеп бауырыңызбен, мінекей жиеніңізбен. Барлығымыз есіңізге суретке түсіп келіңіздер. Апаларға орын. Ала сізде отырмыз. Енді қадам енді көпшілік тілекті тағы да қазір дастархан басында да айта жатармыз. Енді мінекей уақыт шіркінірікқа бағынбай сулдап өтіп жатыр. Енді мынау тәтті шыраның дәмін кетірмейік деген ниеттемін. Мүмкіндік болса тілектерді осымен тоқтатсақ, қарсы болмасаңыздар. Сөйтейік, мына бүгінгі керемет тілектерін білдіріп, алғаусыз ақ тілегін ақтарған ағаларға алғысымыз шексіз.